Жаңаөзенде газ жарылысынан зардап шеккен 46 жастағы тұрғынның жағдайы ауыр. Ол үйінде астында 5 сағат бойы жаншылып жатқан. Науқас кеше Ақтау қаласындағы облыстық көпбейінді ауруханаға жеткізілді. Жансақтау бөлімінде онымен бірге денесінің 70% күйік шалған пациент те жатыр. Екеуіне де қажетті медициналық көмек көрсетілуде дейді дәрігерлер. Ал жарылыстың салдарынан түсік тастап омыртқасы сынған 23 жастағы әйел есін жиды. Ол жасанды тыныс алу аппаратынан ажыратылған, сондай-ақ травматология бөліміндегі 2 қыз бала мен ер адамның да жағдайы тұрақталды. Оқушы қыздарға психологиялық көмек көрсетілген. Еске сала кетейін, Жаңаөзен қаласында тұрғын үйде болған газ жарылысынан 4 адам қаза тауып, 13 тұрғын түрлі дене жарақатын алды. Қазір апат болған жерде сараптама орталықтарының мамандары жұмыс істеуде.